Сұрағым Дархан Медеғалиұлына. Қазіргі мемлекеттік қызметте өзекті мәселелердің бірі мемлекеттік қызметшілердің жұмыс уақытының ұзақтығы. Еңбек кодексі бізге жұмыс уақытының қалыпты ұзақтығы аптасына 40 сағаттан, яғни күніне 8 сағаттан аспау керектігін айтады. Барлық мемлекеттік қызметкерлер түнге дейін жұмыс істейді, кейбіреулері тіпті жұмыста түнейді. Бұл жұмыстың ерекшелігіне және тапсырмалардың жеделдігіне байланысты. Бұл қаржы, экономика, әділет және тағы басқа министрліктер және әкімдіктер. Мемлекеттік қызмет істері агенттігі 2015 жыл мемлекеттік органдарда сағат 18:00-ден кейін барлық жұмыс компьютерлерін өшіруді бастаған есінде. Алайда бұл жұмыс уақытының артық істелген жұмыс сағаттары мәселесін шешкен жоқ. Бұл заң жобасы бұл мәселені қалай шешеді және қандай оң нәтиже күтуге болады? Қазіргі таңда бұл мәселе шешіліп жатыр, себебі 2023 жылы заң қабылданған болатын. Бұған дейін 23 жылға дейін еңбек министрлігі еңбек қатынастарын осы күн тәртібіндегі жұмыс уақыттарын белгілеу үшін қадағалап келген. 23-тен бастап біз агенттікке өзіміздің құзыретімізге алдық. Қазіргі таңда барлық жүйелер жұмысқа кіріп шығудың барлығы e-қызмет жүйесіне тікелей қосылған. Сондықтан да біз сол жерден отырып мониторинг жасап, мемлекеттік органдардың қанша сағатын, қалай екенін бәрін анықтап, қай жерде қанша сағат көп болып жатса, біз сол мемлекеттік органға барып, тексерулер жүргізіп, егер ол жерде арнайы бұйрықтар қабылданып, оған қосымша демалыстар немесе ақы төленіп жататын жағдайлар болса, біз ешқандай ескертулер жасамаймыз. Ал егер ақы төленбесе, немесе қосымша демалыс берілмей жатса, біз сол жердегі мемлекеттік органның аппарат басшысына әкімшілік құқық бұзушылығы бойынша істі қозғауға құқығымыз бар. Сол себепті қазір кезде бізде бұл мәселеде мониторинг жүргізіліп жатыр, жұмыстар жүріп жатыр.